Жыл сайынғы Қазақстан халқына арнаған жолдауында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кәсіпкерлікті дамыту және қолдау жүйелі түрде жүргізілу керектігін атап өтіп келеді. Бұл жұмыстар сонымен бірге кәсіпкерлік субъектілерін қаржылай қолдау арқылы да жүргізіледі. В целом наблюдается положительная динамика. Өңірімізде шағын және орта бизнес кәсіпорындары санының өсуінің оң динамикасы байқалуда. 2023 жылдың 1 қарашасындағы жағдай бойынша ұлттық статистика бюросының Павлодар облысы бойынша департаментінің мәліметтерінше шағын және орта бизнес субъектілерінің 10860 бірлігі тіркелді. Ол өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 109.4%. Осылардың ішінде жұмыс істеп жатқан шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 9871 бірлікті құрап отыр. Ол өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 112.18%-ді құрады. Шағын және орта бизнес субъектілерінің жалпы мөлшерінде жеке кәсіпкерлердің бөлігі 73.7%-ді, яғни 7269 бірлікті құраса, заңды тұлғалар 2035 бірлік, немесе 20.16% болып отыр. Ал шаруа және фермерлік шаруашылықтар бұның ішінде 5.17%, яғни 567 бірлік. 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы аясында жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін 5 миллион теңгеге дейін мемлекеттік гранттар беру арқылы қолдау жасалуда. Ағымдағы жылы Павлодар облысы кәсіпкерлік басқармасы осы бағыт бойынша 82 миллион теңге бөлген. По итогам отбора поддерживалось. Мемлекеттік грантқа іріктеудің қорытындысы бойынша екібастұз кәсіпкерлерінің екі жобасы таңдалынып алынды. Оның бірі Смағұлова Әсел Қайратқызының София жеке кәсіпкерлігі. Бұл кісі Робо Джуниор робототехника клубын ашпақшы және оған қызығушылық білдірген балалардың топтары екібастұз қаласында және Солнечный кентінде ашылады. Грант мөлшері 5 миллион теңге. Успанова Гүлнұр Жұмагелдіқызының Успанова жеке кәсіпкерлігі де 5 миллион теңгенің грантын алып, жартылай фабрикаттар, табиғи қабықшадағы шұжықтар өндірісін жолға қоймақшы. Ұлттық жоба шеңберінде экономиканың басым бағыттарында жобаларын іске асырып жүрген кәсіпкерлерге берілетін несиелердің пайыздық мөлшерлемесі субсидияланады және несиелерге кепіл беріледі. Бұл іс-шаралар даму қоры арқылы жүзеге асырылады. Және Павлодар облысы бойынша ұлттық жоба шеңберінде осы бағыттарға биыл 15 миллиард теңге бөлінген. На сегодняшний день. Бүгінгі таңда екібастұз өңірінің кәсіпкерлік субъектілерінің 226 жобасының жалпы сомасы 9 миллиард 71 миллион теңге мөлшеріндегі кредиттік қоржындары қолданды. Оның ішінде несиелердің пайыздық мөлшерлемесін субсидиялау бағыты бойынша 143 жобаның 6 миллиард 288 миллион теңге болатын кредиттік қоржыны қолданды. Несиелерді кепілдендіру бағыты бойынша кредиттік қоржын мөлшері 2 миллиард 728 миллион теңге болатын 83 жоба қолданды. Өз ісін енді ашамын деген кәсіпкерлерді қолдау мақсатында екібастұз қаласында 2020 жылы өркен шағын индустриалды аймағы ашылды. Ондағы өндірістік алаңдары барлық қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген. Қазіргі уақытта өркен шағын индустриалды аймағында 10 кәсіпкер жұмыс істеуде. Олар тоқыма бұйымдарын, аяқ киім, киім-кешектер тігумен, жабдықтар өндірісімен, ағаштан жиһаздар және басқа да бұйымдар жасаумен, кір жуатын сабын шығарумен, құрылыс материалдарын жасау және өткізумен, сыртқы жарнама жасау, полиграфиямен айналысады. Осы шағын аймақта өндірістік жайларын алғанға дейін бұл кәсіпкерлердің өз жайлары болмаған. Кәсіпкерлер жұмыстарын тұрғын үйлерде, гараждарда жүргізді. Өркендегі өндірістік жайлары кәсіпкерлерге сенімгерлік басқаруға берілді. Өркен шағын индустриалды аймағын ашу арқылы өз ісін енді бастап жатқан кәсіпкерлер дайын өндірістік жайлармен қамтамасыз етіліп, көлеңкелі бизнестен шығарылды және халықтың кәсіпкерлік белсенділігін арттырып, жаңа жұмыс орындарын құруға септігін тигізді. Сонымен қатар тиімді өзара іс-қимыл жасау және бизнес саласындағы өзекті мәселелерді қарастыру мақсатында кәсіпкерлік бөлімі мемлекеттік кірістер басқармасының прокуратура органдарының екінші деңгейдегі банктердің қаламыздағы филиалдарының
жергілікті атқарушы органдардың дербес бөлімдерінің Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы филиалының қаланың жұмыс істеп тұрған кәсіпорындарының өкілдерін тарта отырып, өңірімізде өз ісін жаңа бастаған және жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлерді қолдау мақсатында түрлі іс-шараларды ұйымдастыру бойынша тұрақты негізде жұмыс жүргізуде.